Арыстағы жарылыстан жарақат алған балалар мен ересектер жедел түрде Түркістан мен Шымкенттің ауруханаларына жеткізіліп жатыр. Қазір жедел көлікпен ағылып жатқандардың арасында атылған снарядтан қан жоса болғандардан бөлек жарылыстан жаппай қашқан кезде көлік апатына түскендер де бар. Топ-тобымен түсіп жатқан науқастарды дәрігерлер жүгіріп жүріп қарсы алуда. Түркістан облысына қарасты ауруханаларға 23 адам әртүрлі дене жарақаттарымен түскен. Олардың көбі қазір облыстық клиникалық ауруханада. Дәрігерлердің көмегіне жүгінгендердің басым бөлігі жедел жәрдеммен жеткізілген. Ал дәл қазіргі мәлімет бойынша түрлі дене жарақатымен Шымкенттің нөмір 1-ші қалалық клиникалық ауруханасына 22 адам әкелінді. Олардың 5-еуі бала. Ауруханаға түскендердің дені оқ-дәрілердің жарықшақтарынан, жол апатынан және зардап шегушілерге көмек көрсету кезінде жазатайым жарақат алғандар. Оқ дәрі сынығынан бас сауғалап көлікпен қашқан тұрғындардың абдырап қалған соншалық кейбірі тіпті сол жолда апатқа ұшыраған. Жеңіл көлікке сыйғанынша 8-9 адамның кептелген оларды жедел жәрдем жан жақтағы ауруханаға тасымалдаған кейбірі туыстарын таппай енді бірі балаларын жоғалтып әлек. Бәріміз өзіміз аудардық машинада. Алтымызда машина тұрып қалды да содан күйім қашам деп ішінде 8 адам болғанбыз. 8 жерге шашылып қалдық. Балдарым білмеймін. Бір машинаға күйім де бар. Жүр сөйлі. 3 жарым жасар. Қасиет. Али. Балаңыз 1 жарым жасар, 3 жарым жасар қызыңыз. Қыз Қасиет. Сапар. Жарықшақтардан жарақат алғандарды аққалаттылар мен медбекелер сырттан тосып алып, ауыр науқастарға арналған қозғалмалы кереуетпен күтіп алып жатыр. Ал жедел жәрдем көліктері бірінен кейін бірі толастамай ауруханаға қарай ағылуда. Дәрігерлер жарақат алғандарға жедел ота жасауға кіріскен. Көбісі так бас жарақаты, дене жарақаты. Так основном барлық науқастардың көпшілігі самообращениемен келіп отыр бізге. Ал жедел жәрдеммен областноға кетіп отыр. Снаряд қалдығымен бірінші келген бір әйел кісі болды. Ол кісі қазір жансақтау бөлімінде. Көлік қаққандар да бар арасында. Айта кету керек, жарланған адамдар мен адасып қалған балалардың қатары әлі толығуы мүмкін. Себебі арыстан адамдар әлі де ағылып келіп жатыр. Ал әскери бөлімде жарақат алғандар бар ма, жоқ па, ол туралы еш ақпарат айтылмайды. Мақсат Жақсыбайұлы, Нұрболат Әмір, Роман Пірімқұлов, Информбюро, Шымкент.